Шарлын жалғастырамыз. Қорқыт атында Қызылорда мемлекеттік университетінде Е-универ жүйесі үлкен қолданысқа ие. Студенттер онлайн байланыс арқылы білім ордасының барлық құрылымымен байланыста бола алады. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясындағы айшықты жұмыстар білім алушылардың мүмкіндігін молайтып, уақытын үнемдеуге жағдай туғызып отыр. Мейрамбек Асқаров қашықтан оқыту технологиясы бойынша білім алып жатқан студенттердің бірі. Алғашқы мамандығы қаржыгер. Заңды білген жаңылмас деген талапты жас екінші жоғары білімін құқықтанумен ұштастырды. Қашықтан оқыту жүйесі уақытымды үнемдеп қана қоймай, онлайн байланыстың қыр-сырына қанығуыма жол ашты, дейді студент. Бұл электрондық порталдың ерекшеліктері кез келген жерде интернет желісі арқылы кіре аламыз. Бұл порталда өзімізге керекті силабустар, контенттер және сабақтың үлгерімдерім, аралық бақылау емтихандарымды тапсырып отыра аламын. Университетте қашықтан оқыту жүйесі бойынша жұмыс 2012 жылы басталды. Ал өткен жылдан білім берудің желілік технологиясы қалыптасып, қашықтан оқитын студенттер саны арта түсті. Біздің факультетте 27 мамандықта 421 студент осы қашықтан оқыту технологиясы арқылы жұмыс жасайды. 2016-2017 оқу жылынан бастап бізде қашықтан оқытудың желілік технологиясы пайдаланылады, яғни студенттер интернет желісін пайдалану арқылы сабақтарға қатыса алады және емтихандарды тапсыра алады. Білім ордасында электронды университет кешенді бағдарламасы қолданысқа ие. Бұл дегеніміз әрбір студент е-универ.қорқыт.кз сайтына кіру арқылы университеттің барлық құрылымдарымен онлайн байланыста бола алады. Сондай ақ білім алушы ғаламтор мен профессорлардың чат сабақтарына қатысып, тапсырмаларды орындау арқылы да білімін жетілдіре түседі. Кадрлар бөлімі, құжаттар бөлімі, деканаттың жұмыстары, кафедраның жұмыстары, студенттер бөлімінің жұмыстарының бәрі бір-бірімен тығыз байланыста және автоматты түрде жұмыс істеп отыр. Онлайн режимде маған мысалы келіп тұрған кез келген құжаттар айналымы бойынша түскен құжатты мен үйде отырып көріп және оған өз шешімімді енгізе аламын. Алдағы уақытта университет жоспарында студенттерге ұсынылатын оқу материалдарын толығымен электрондық нұсқаға көшіру міндеті тұр. Шолпан Исабекова, Нұржан Мұзарапшин, Төрехан Қожахметов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.